Алакөлге барып жүргендер жақсы білет, көлдің түсі нәзік көгілдір болады, ал кешке қарай қанық көк түске айналады. Көрер көзге көркем көкпеңбек көл көлемі жағынан елімізде екінші орында тұр. Жетісудың інжу маржаны алакөл десе аңсары ауып тұратын жұртқа қандай жағдай жасалған, демалыс орындарының күйі қалай, нендей мәселесі шешілмей тұр. Осыны көрмекке, анығын білмекке арнайы пресс-тур ұйымдастырылды. Тілшілердің арасында әріптесім Мадина Мұратбекқызы да болды. Естіп бедіңіз, алакөлдің тұзды суынан Менделеев кестесіндегі йодтан басқа бүкіл элементтер кездеседі. Яғни көл тек демалатын ғана емес, емалатын да орын. Қазір жағалауында 16 мың адамда қабылдауға қауқары жететін 363 демалыс базасы орналасқан. Егер бұйыл 2 миллион қонақ келеді деп болжам жасалса, ол инфрақұрылым мен жолдың жақсаруының арқасы. Алакөл жағалауына жыл сайын мұны қазір облыс әкімдігімен жасалып жатқан істердің арқасында жыл сайын артып келе жатыр. Мысалы, өткен жылы 1,6 миллион халық осы туризм келсе, оның арғы жылында 1,5 миллионға жуық азаматтар келген. Оның басты дамуының басты себебі бұл инфраструктураның дамуы, яғни жолдың ұзақтығы қазір 3 сағатқа дейін қысқартылды, яғни Талдықорған-Өскемен жолы толығымен жасалып бітіп, қолданысқа берілді. Сол тақтайдай түзу жолмен Алматы Талдықорған қаласынан тұрақты маршрут бойынша 50 орындық автобустар жүрет. Одан бөлек Астана, Алматы, Шығыс Қазақстан және Абай облыстарынан 12 бағыт бойынша пойыздар қатынайды. Аптасына 28 рет ұшатын Астана, Алматы, Талдықорған бағытындағы әуе рейстері тағы бар. Былайша айтқанда көлге жету аса қиын емес, ал нағыз қиындық жеткен соң байқалады. Енді әр жерде білесіз, шетелде болғанда мұнда бәріміз көңіл аударатын нәрсе бұл гигиена. Осы міне осы маңайда мына су ұшқан жағаның бойында бір жерде туалет жоқ. Үлкен кісілер қайда баратынын білмейді, балалар да қайда баратынын білмейді. Бұл гигиенаға жатпайды. Екінші, мына осы жем алатқан жерде әрқашанда болу керек мусорный бір жинайтын емкіс. Оған салатын орын болу керек. Бұдан да жақсырақ көріктірек жасауға болар еді әлі де. Көп көңілге толмайтын жерлері бар. Мәселен, балаларға баратын дәретханда да жоқ. Сосын кейін мынау демалыс орындарының кішкене тазалық жағына да назар аудару керек деп ойлаймын. Мұндай қолайсыздық туризмді дамытуға кесірін тигізуі мүмкін. Жауапты мамандардың сөзіне сүйенсек, тазалықты қамтамасыз ету үшін жыл сайын 70 миллион теңге қаражат бөлінеді. 32 адам күнде кешкі уақытта көл маңын қоқыстардан тазартады екен. Дәретхана мәселесін шешуге де қамқарекет жасалып жатыр. Қазір жағалауда 8 әжетхана кешені бар. Келесі жылы тағы көбейтілмек. Одан өзге электр желілері, кәріз жүйесін реттеуге де көңіл бөлінеді. Қазіргі таңда Ақшиек, Көктұма жағалауындағы демалыс орындарының барлығы сумен қамтылған, электр желісімен қамтылған. Дегенмен де электр желісі бізде қазіргі уақытта өзінің шегінде жұмыс жасап тұр. Оны дамыту үшін облыс әкімдігімен Бескөл Ақши электр желісін тарту жұмыстар жүргізіліп жатыр. Құжаты дайын, келесі жылы жұмысты бастаймыз деп отырмыз. Бұның арқасында біз электр желісін 2 есе, 3 есеге арттырамыз. Сонымен қатар кәріз жүйесі бойынша қазір жоба сметалық құжаттама корректировкадан өтіп жатыр, түзетуден. Ол жасалып біткеннен кейін бізде 7000 кубтық үлкен кәріз қондырғысы жұмыс жасайтын болады. Алакөлдегі ағайынды алаңдатып отырған тағы бір жағдай көл жағалауының шайылуы, салдарынан эрозия процесі белең алған. Осы мәселені шешу үшін облыс әкімдігі жағалауды қорғау құрылысын қолға алған. Негізгі бөлік аяқталды. Тамыз айының соңына дейін екінші кезеңді бітіру жоспарланып отыр. Мадина Мұратбекқызы, Ғабит Ғабдрахманов, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан.